Назарларыңызға бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі күннің басты жаңалықтарымен Мейрамгүл Салқынбаева. Армысыздар, алда көретіндеріңіз. Қарағандыда мектеп оқушысын аяусыз соққыға жыққан бұзақылар неге жазадан құтылуы мүмкін? Онсыз да қатты тепкіден бас ми жарақаттанған баланың анасы кімнен қорқады? Биылғы жылы облысымызда 780 мың гектар жерге дәнді дақыл егілді. Өңір басшысы Ерлан Қошанов күзгі егін жинау науқанымен танысты. Биыл аймағымызда өрт қауіпсіздігін сақтамағандықтан 38 адам жарақаттанып, 20 адам мерт болған. Құтқарушылар тұрғындарға төтенше жағдайдың алдын алуды ескертеді. Қарағандыда 11 жастағы жеткіншекті аяусыз ұрып соққан бір топ бұзақы жазадан құтылуы мүмкін. Өйткені мектеп оқушысын сабалағандар қылмыстық жауапкершілікке тартылатындай жаста емес екен. Зардап шеккен баланың анасы бір айдан бері бостандықта жүрген күдіктілердің ұлына қысым жасап жүргенін айтады. Меня взяли вот так за живот, потом подножку подставили и всем телом на меня. Ал содан кейін 11 жастағы Әлмир Мухиддинов не болғанын білмейін дейді, өйткені бейне жазбаға түсіп қалған мына құрдастары жеткіншекті жабыла тепкілеп есінен тандырып тастаған. Сөзінше жасөспірімдер әуелі Әлмир мен оның жолдасына бір күн бұрын тиіскен екен. Осымен тоқтамаған мектеп оқушылары бір күннен кейін жұдырғала жүгірген. Алғашында бізге бөтелке лақтырған, сосын біз олармен сөзге келіп қалдық. Мені жеті бала ұрды, басымнан, бетімнен, бүйрегімнен тепкіледі. Ессіз күйде жатқан баланы үйіне сол маңда жүрген адамдар жеткізеді. 11 жастағы Әлмир екі апта бойы ауруханада жатып шыққан. Дегенмен анасы ұлының денсаулығы толықтай түзелген жоқ дейді. Әсіресе басы қатты ауырады екен. Бірақ әйелдің жүрегіне бұзақылардың әлі күнге бостандықта жүргені батады. Тәртіп сақшыларының қол қусырып отырғанына қапалы әйел, жеткіншектер ұлымды келесі жолы өлтіріп тастайма деп қорқады. Біз арыз жаздық, қабылдады, бірақ сәл кейінірек істің жабылатынын естідім. Сонда бұзақылар осылай бостандықта тайрандап жүреме, ал менің ұлымды кім қорғайды, өлтіріп кетсе қайтем? Дегенмен полиция қызметкерлері істің жабылғанын ресми мәлімдеді, себебі кәмелеттік жасқа толмаған балаларды жауапкершілікке тарта алмаймыз деп отыр. Жауап алу және қылмыстық істі жүргізу барысында Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 15-ші бабында көрсетілгенде, яғни күдіктілердің кәмелеттік жасқа, яғни қылмыстық жауапкершілікке тарту жасына жетпегендіктен аталған факті Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 35-ші бабы 1-ші тармағы 2-ші тармақшасы бойынша қысқартылды. Гүлнар Мухиддинова бұзақылардың үстінен прокуратураға шағым түсірді, дегенмен құзырлы органнан әлі жауап келген жоқ дейді. Ал құрдастарынан оңбай таяқ жеген 11 жастағы мектеп оқушысының бас миы қатты жарақаттанған. Тепкінің астында қалған Әлмир әлі бірқатар медициналық тексерулерден өтуі керек. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Жұмағалиевтер отбасы баспаналарынан айырылып, далада қалуы мүмкін. Ол аздай остан 2 жыл бұрын пәтерді сатып алған Назымбек Жұмағалиев алаяқтық фактісі бойынша абақтыда қамалыпты. Оған себеп 3-ші тарап жылжымайтын мүліктің заңсыз сатылып кеткенін айтып, арыз жазған. Бір қызығы, бұл арызды қабылдап, сол бойынша тергеу шараларын жүргізген тергеушінің өзі бүгінде істі болып отыр. Айыпталушының әкесі Исламбек Жұмағалиевтің айтуынша, сотқа шағымданушы әкежановтардың тобы біраз уақыт бұрын Назымбек Жұмағалиевті бопсалап ақша сұраған, бір автокөлігін алдында тартып алып кеткен. Одан кейін Назымбектің өзіне анасына қоқан-лоқы көрсетіп, үйіңді мүліктеріңді тартып аламыз деп қорқытқан. Содан кейін 2 жыл бұрын сатылып кеткен үйдің иесін куәге тартып, сауда дұрыс жүргізілмей алдады деп жала жауып, полицияға шағымданған. Содан бері Назымбек Жұмағалиев пен анасы Мұстафинаның үстінен іс қозғалып, Назымбек сотқа дейінгі уақытша ұстау изоляторында отыр. Сотта айырбастап отыр, прокурор айырбастап олып отыр. Сондықтан да біз, мен мынау үлкен басшыларға, Қазыбек би ауданының емес, облыстың прокурорларына басшысын айтқым келеді. Облыстық прокуратурадан адам керек. Біз Қазыбек биден жаңағындай келіспейміз. Қазыбек бидің прокуратурасына біз сенбейміз. Өйткені бұл іске олар араласып отыр. Жұмағалиевтардың қорғаушысының айтуынша, қаржылық келіспеушілік болса, сот қылмыстық іс бойынша емес, азаматтық іс деңгейінде жүргізілу керек еді. Бірақ белгісіз себептермен бұл істі тергеуші қылмыстық істерді қарайтын сотқа тапсырған. Судья істі қарап, анықтағаны ғана жетер мезгілде прокурордың ұсынысымен сот тағы бір аптаға созылған. Ал жарыссөзге келген кезде бұрынғы сот пен прокурор аяқ астынан өзгеріп кеткен. Шымшытырық оқиғаның артында бөтен адамдар да болуы мүмкін дейді қорғаушы. Әкежанов жаңағы Смағұловтармен арасында ешқандай қарым қатынас жоқ, екеуі бірін бірін танымайды.
бұжы тағы бір адамдар бар бұжыды. Сол бойынша қазір терге омалдары жүріп атыр. Исламбек Жумағалиев баласының ісі дұрыс қаралмай заң бұзылған үшін президентке, президент әкімшілігіне, бас прокуратураға, антикоррупциялық комитетке арызданған. Ол органдардан бұл істің назарда болатын жайында жауапты келген. Қазіргі таңда Акижановтың өзінің үстінен бұл істен бөлек заңсыз әрекеттері үшін екі қылмыстық іс қозғалған. Сонда жәбірленушінің бірі Коробковтың да жерін Акижановтар тартып алмақ болып қысым көрсеткен. Коробковқа қысым көрсеткен жайында Исламбек Жумағалиевпен сөйлескен сөздері аудиожазбаға жазылып алынған. Они вот этот обвинительный акт у меня попросили, говорит, а как они, говорит, ну, это объединили? Я говорю, ну вот как объединили, вот так и объединили, говорю, мое и мошенничество. Видимо, говорю, им дали денег, чтобы через меня, моими руками забрать это все. Да, да, они так и делают. И что говорит? Сказали, у нас не получится участок забрать, мы с тебя спросим, сколько он стоит, ты нам деньги поставишь. Ага. Бұл істің ар жағында түсініксіз жайттар көп. Бүгінде істі заңсыз жүргізген тергеушінің өзіне де қылмыстық іс қозғалған. Әзірге шытырман оқиғаның қалай шешілетіні белгісіз. Жұмағалиевтардың отбасы да тағайындалған құқық қорғаушылардың аяғынан өзгеріп кетіп, соттың созылуына күдікпен қарайды. Бұл іс соңына дейін біздің арнамыздың назарында болады. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Бұхар, Жырау, Асакаров аудандарындағы күзгі егін жинау науқанымен танысып қайтты. Биылғы жаз маусымы құрғақ болғанмен қарағандылық диқаншылар орта есеппен әр гектардан 9 центнерден өнім алуда. Ағымдағы жылы облысымыз бойынша 780 мың гектар жерге дәнді дақыл егілді. Қыркүйектің алғашқы аптасында басталған астық жинау науқаны бүгінде мәресіне таяп қалды. Диқаншылар негізгі жұмыстың 80% аяқталғанын айтуда. Аймағымыздың әр бөлігінде егін ору науқаны қарқынды жүргізіліп жатыр. Шаруалар биылғы орақты 42 айының басынан бастап кеткен болатын. Тіпті аяқталуға шақ қалды десе болады. Ағымдағы жыл шаруа қожалықтар үшін қолайлы болмады, себебі жаз айлары құрғақ, егіннің өсуіне қолайсыз болды. Сол себепті де астық былтырғы жылмен салыстырғанда әлде қайда аз шықты. Дегенмен қарағандылықтар үшін жеткілікті деңгейде. Аймағымызды және ел ішінде экспорттауға жетерлік дейді облысымыздағы мамандар. Қазіргі таңда барлық ауыл шаруашылық техникалар егістікте қызу жұмыс үстінде. Биыл егін көлемі жылдағынан сәл аздау, дегенмен айырмашылығы үлкен емес. Шаруаларға дизель жанармайы жеңілдікпен сатылды. Облысымызда, еліміздің басқа да аймақтарын қамтуға да жетерлік өнім алып жатырмыз. Биыл егіс алқабына 627 мың гектар бидай тұқымдары егілді. 780 мың гектар жерге жүгері, 13 400 гектарға картоп, 2800 гектарға көкөніс егілген болатын. Өнімдерді жаппай жинау жұмыстары 5-ші қыркүйек басталып, небәрі 15 күн ішінде дәнді дақылдардың 80% жиналып үлгерген. Барлығы 710 тонна бидай өнімдерін алу жоспарда бар. Шаруалар биылғы жылы мемлекет тарапынан көптеген қолдаулар көрсетілгендігін айтады. Субсидиялардың көмегімен ауыл шаруашылығына қажетті жаңа техникалар алынған екен. Биыл біз 780 мың гектар алқапта егін орағын жүргізіп жатырмыз. Оның ішінде 570 мың гектарда бидай алып жатырмыз. Дәнді дақылдар картопияны 13 400 гектар жерден алып жатырмыз. Және де көкөністі 2800 гектар жерден алып жатырмыз. Техниканың бәрі сақадай сай жүріп жатыр. Бүгінгі 80% дәнді дақылдарды жинадық. Көкөніс пен картопты 60% жинадық. Өзіміздің қоймаларымыз мынау дән дақылдарға байланысты толығымен бар, қамтылған. Сондықтан да ешқандай шығынсыз олардың бәрін жинап алуға мүмкіншілік бар. Қазір 80%-ын бәрін жинадық. Биылғы жылы жауын шашынның аз мөлшеріне қарамастан Қарағанды облысындағы жүгер алқаптарынан орташа есеппен 9 центнер гектар өнім алынды. Бұл жол 2010 жылғы құрғақшылыққа ұқсас дейді ғылыми зерттеу институтының мамандары. Сонымен қатар 10 жыл бұрында жауын шашын мөлшері аз болған көрінеді. Дегенмен биылғы жылды құрғақшылық кездерімен салыстырса әлдеқайда көп өнім алынды. Мұны шаруалардың еңбегі дейді мамандар. Сондай ақ тұқым өндіру саласын дамытуға қатысты сұрақтар бұл орталықта қаралып жатқандығын Дамир Алдыбаев айтып кетті. Биылғы жылы орын алған түрлі қиындықтарға қарамастан өнім жақсы болды. Оның ішінде қарағандылық тұқымдар ауа-райының қолайсыздығына қарамастан жоғары сапалы жақсы өнім берді. Бұл тұқымдарды келесі жылы сату жағында қарастырып көруге болады.
Бидай тектес өнімдерді жинау жұмыстары 1-ші қазанға дейін аяқталады деп жоспарланып отыр. Ол үшін алқаптарда 2000-нан астам комбайн жұмыс жасап жатыр. Оның үстіне күзгі жиын терім жұмыстары Алатаңнан түні бойыда жүргізілуде. Бұқаржы ауданының әкімі облыс әкіміне ауыл шаруашылығында аса ілгерілеу болмаса да бір қалыпты екендігін атап өтті. Бүгінгі күні егістіктің жартысынан көбі жиналып үлгерген. Шаруалар қалған бөлігін жауын-шашынға ұрындырмай жинап алу қажет дейді. Астық мол жинаса азық-түлік қымбаттаған кезде жергілікті тұрғындарға да үлкен көмек болмақ. Быйыл да егін жинау жылдағы да десек те болады, дегенмен өзгерістер де бар. Астық жинайтын шаруаларға көптеген жағдайлар жасалуда. Оны барынша тиімді қолдануға тырысуда. Әрине табиғаттың тосын мінезін болжап айтуға болмайды. Быйыл жауын шашын аз болды, дегенмен өнім жетерлік. Іс сапар барысында аймақ басшысы Ерлан Қошанов Найдоровская шаруашылығындағы картоп жинау жұмыстарымен де танысты. Жалпы биылғы жиын терінді сәтті өтуде деп айтуға болады, себебі өздеріңіз білетіндей, осыдан бірнеше жыл бұрын қар ерте түсіп, шаруалар дер кезінде өнім жинай алмай шығынға батқан болатын. Аяжан Ералықызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл аймағымызда 2000-ға жуық өрт тіркелген. Өкінішке қарай өрт қауіпсіздігін сақтамағандықтан өткен жылға қарағанда оқыс оқиғалар арта түскен. Оқыс оқиғаның өршу себептері тұрғындар тұрмыстық электр бұйымдарды дұрыс пайдаланбай, төтенше жағдайға аса мән бермейді екен. Облыстық төтенше жағдай департаментінде өткен брифингте өрт қауіпсіздігін сақтау мәселелері қарастырылды. Құтқарушылардың айтуынша облыста жыл басынан күніне шамамен 5 реттен өрт болған. Апатты жағдайдың көпшілігі тұрғындар от жаққанда техникалық ережелерді сақтамағандықтан және электр бұйымдарын дұрыс қолданбағандықтан келеңсіздік көбейген. Қазіргі таңда облыста 37 өрт сөндіру бөлімі бар. Ауылдық жерлерде шамамен 700-ден астам ерікті өрт сөндірушілер келгенше өрт сөндіруге атсалысады. 50 шақырым, 100 шақырым, 200 шақырымның арасында өрт сөндіру қызметі келгенше, жұл өзіңіз ойлаңыз, 100 шақырымды пожарымыз мәшін 40 шақырым бір сағатта жүретін болса, қай уақытта жетеді? Басында сөндіріп тұрса, ол үлгереді оны. 2017 жылы жылыту маусымын басталмай жатып, тұрмыстық электр құрылғыларынан шыққан өрт оқиғасы арта түскен. Бүгінде өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамағандар 700 теңгеден артық айыппұл төлейді. Ал қаланың ішінде өрт сөндіру техникасы кептелістерге кезікпесе, 5-10 минутта тиісті орынға жетуге міндетті. Көп жағдайда үйде келеңсіздіктерден өрттің шығуы жиі кездеседі. Төтенше жағдай қызметтері өзі жылдың басынан бастап 500-ден астам рейд жүргізді. Осы рейд жүргізген уақыттағы ескертпе қағаздардың барлығына назар аударып, зейін салса екен дейміз. Себебі бізде Қарағанды облысы өте үлкен облыстардың бірі, өздеріңіз білесіздер. Әрине, егер сақтық шараларын сақтасақ, жаңағы 20 адамның қаза табу оқиғасы мысалға тіркелмеген болар ма деген болжамымызды мысалы жасырмаймыз. Төтенше жағдай қызметкерлері үнемі өрттің алдын алу шараларын жүргізіп келеді. Атап айтқанда мектептерде де ұстаздар оқыс оқиғалардың болмауына ағарту жұмыстарын атқарады. Оқушыларға төтеншеліктердің қатысуымен арнайы сабақтар өткізіледі. Құтқарушылар тұрғындарға оқыс оқиғаларды қолдан туындатпай, қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды ескертеді. Жаңабек Нарып, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Үш ай бойы әлемді өзіне қаратқан экспо көрмесі жоғарғы деңгейде өтті. Абыроймен аяқталған халықаралық көрме барысында қоғамдық тәртіпті сақтап тұрған ішкі істер қызметкерлерінің еңбегін елбасы да айрықша атап өткен болатын. Қазақстанның түкпір-түкпірінен іріктеліп алынған қоғам сақшыларының қатарында қарағандылық полиция полкі де болған еді. 90 күн бойы тапжылмай еңбек еткен құқық қорғаушылар министрлік пен департамент тарапынан марапатталды. Халықаралық сарапшылар Қазақстанда өткен экспо көрмесіндегі тәртіп пен тыныштықты ерекше атап өткен болатын. Үш ай бойы барша әлем жұртшылығына айқара есік ашқан Астанада қауіпті қылмыс пен террорлық әрекеттер тіркелмепті. Ел амандығын абыройым деп білген қарағандылық 50 тәртіп сақшысы да осы ірі көрменің тыныштығын сақтауға атсалысқан болатын. Тапсырылған міндетті ойдағыдай атқарып келген полицейлер департамент басшысының ерекше алғысы мен әртүрлі марапаттарға ие болды. Биыл өздеріңізге мәлім, Астана қаласында ел абыройын асқақтатар үлкен іс-шара экспо көрмесі өтті. Оған қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін біздің ішкі істер департаментінің тәртіп сақшылары да атсалысқан өздеріңізге мәлім. Осы аталмыш іс-шараға қатысқан біз үшін зор мақтаныш. Сондықтан міне бүгін арнайы өздеріңізге осы еңбектеріңіз үшін ішкі істер министрінің және менің бұйрығыммен бойынша марапаттаулар ұсынғалы отырмыз. Алдағы уақытта сіздерге үлкен жетістіктер, еліміздің абыройы мен беделін биіктетуге қызметтеріңізге табыс тілеймін.
Жалпы министрлік тарапынан 20-дан аса қарағандылық тәртіп сақшылары марапатқа ұсынылған. Сондағы екі қызметкердің қызметі жоғарылатылып, полковник шені берілді. Бұдан басқа облыстық департамент басшылығы тарапынан тағы да екі полицейге алғыс жарияланып, бағалы сыйлықтар табысталды. Османов Мухаммеджан 10 маусым күні басқа дәріптестермен бірге Астана қаласына аттанды. Шай бойы Экспо көрмесімен Астана қаласының қоғамдық тәртібін күзеткен олар өзге өңірде болса да бірнеше қылмыстың бетін ашқан. Тіпті қарағандылық бір полицей адам өлтірген қасқойды 40 минуттың ішінде құрықтап, кәсібилігімен көзге түскен. Экспо өту барысында біраз үлесіміз қостық, сол Экспоға Астана қаласының несін қоғамдық қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, біз кәдімгідей жұмысқа шығып, патрулировать етіп, көшеде патрулировать етіп жүрдік. Сол арасында біздің Қарағанды гарнизонының қасында коллегаларында жай қарап қалған жоқ, орда бірнеше қылмысты ашты. Соның ішінде ең жақсысы, ең қатты қылмыс болғанда ол өлімін ашты. Сосын тонаушылықтар болды, ұрлықтар болды, машиналар тонаушылықтар болды, біраз қылмыстарды ашты. Көрме аяқталды, абыройлы қызмет еткен елу жерлесіміз өз қаласына оралып күнделікті жұмыстарына кірісіп те кеткен. Ал марапатқа арналған салтанатты шараның соң оркестрдің сүйемелдімен өткен полиция қызметкерлерінің шағын шеруімен аяқталды. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жастар спорт кешенінде бір ел, бір отбасы спорттық сайысы өтті. Іс-шараны Қазақстан халқы ассамблеясының облыстық аналар кеңесі мен Қарағанды облысы әкімі аппараты қоғамдық келісім мекемесі бірлесіп ұйымдастырды. Сайысқа әр мәдени орталықтан келген 5 команда қатысты. Тәрбие және білім бағдарламасы аясында жүзеге асқан іс-шара соңында жеңімпаздарға қаржылай сыйлықтар табысталды. Спорттық жарысқа Литуаника, Литва ұлттық мәдени орталығы қоғамдық бірлестігі, Тарас Шевченко атындағы Реднеслова, Украин тілі серіктестігі, Полония, Қарағанды облыстық поляк қоғамы, Идель татар башқұрт қоғамдық бірлестігінің Қарағанды облысындағы филиалы және Видер Гейборд неміс орталығы Қарағанды облыстық қоғамның қызметкерлері қатысты. Бір ел бір отбасы сайысы үш кезеңнен тұрды. Бірінші кезеңде әр топ өз ұрандарын бірлесіп таныстырды. Екінші кезең ең үздік аспазшы деп аталды. Қатысушылар ас қасығымен су тасып жарысты. Ал үшінші кезеңде үміткерлер секіргішпен секіріп жарысты. Сайыстың әр бөліміне команда мүшелері толықтай қатысты. Яғни бүгінгі күнімізде отан отбасынан басталады деп, осы біз жастарға қандай ұлт өкілдері болсын, осы елде жерге өмір сүріп жатқандықтан осыларға дұрыс бағыт беру, яғни ең бастылығы отбасының құндылықтарын сақтау, отбасы институттарын дамытудағы осындай әрбір кішкентай бөлшегіне әрбір азамат азаматшаның үлесі болсын деп, бүгін біз бірін-бірін жақындату үшін, бала мен ата-ана отбасын, әр ұлт өкілдерін бір-біріне жақындату үшін осындай бір үлкен акцияны ұйымдастырып жатырмыз. Аталмыш сайысқа Идель татар башқұрт қоғамдық бірлестігінің Қарағанды облысындағы филиалын намысын қорғау үшін 70 жастағы Суфия Сатридинова арнайы келген. Бала күннен спортқа жақын Суфия әже үшін бүгінгі жарыс еш қиындық туындатқан жоқ. Алты қатысушыдан құралған Идель командасының құрамында 9 жастағы бала да бар. Біз үшін ең бастысы сайысқа қатысу. Бәріміз бірге көтеріңкі көңіл күймен тату тәтті команда болып сайысқа қатысқанымыздың өзі бақыт емес пе? Өзім бұрын соңды мұндай отбасылық сайысқа қатысып көрмегендіктен бүгінгі сайыстан керемет әсер алдым. Спорттық шараның басты мақсаты жас ұрпақты қазақстандық патриотизмге тәрбиелеу, достық, төзімділік, отбасылық құндылықтарды және рухани жаңаруды дамыту болып табылады. Үш кезеңнің қорытындысы бойынша бірінші орынға 80 мың, екінші орынға 50 мың, үшінші орынға 35 мың теңге табысталды. Ал төртінші, бесінші орынды иеленген командалар ынталандыру сыйлықтарымен марапатталды. Айдана Несіпбай, Дөлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы Абай оқулары 11-ші мәрте өткізілуде. Облыстық байқауда 30-дан астам жас өспірім сайысқа түсті. Өнер додасына 9 бен 11-ші сынып аралығындағы мектеп оқушылары қатысты. Жеңімпаз Абайдың туған жерінде өтетін республикалық байқауға аймағымыздың атынан қатысу жолдамасын иеленеді.
11-ші сынып оқушысы Қуаныш Нұрділі осымен 3-ші мәрте Абай оқуларына қатысып отыр. Қарағандылық биылғы жылы жеңісті қолдан бермеймін дейді. 13 жасынан шығармашылыққа бет бұрған Қуаныш бүгінгі сайысқа ұлы ақынға арнауын дайындап әкеліпті. Ол Абай Құнанбайұлының 60-тан астам өлең, поэма, дастанын жаттаған. Сонымен қатар жас ақын биыл өзінің өлеңдер жинағында шығармақ ниетте. Бұл іс-шара өте балаларға қажет деп ойлаймын, өйткені біздің ұлы тұлғамыз Абайды әрі қарай жетілдіріп, өздері білуі керек. Абайдың өзі жалпына бүгін арнау жазып келіп отырым. Алаштың арда Абайы деген, сол арнауымды бүгін оқимын. Абай оқуларында аудан қалалардан іріктеліп келген үздік деген балалар өнер көрсетуде. Биылғы жылғы дәстүрлі шара жылдағыдан ерекшеленеді. Себебі сайыс жылдағыда 3 номинация емес, тек 2 бөлімнен тұрады. Әр қатысушы өзінің Абайға арнаған төл туындысын орындайды және де альбом жасайды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, Абайдай ұлы тұлғадан тәлім тәрбие алып өскен әр азамат ұлтының мақтанышы болады. Жалпы Абай түпсіз әлем әлі де игерілмей жатқан бір өлшеусіз қазына деп білеміз. Сондықтан бүгінгі таңда Абай мұрасын оқу, Абайдың өлеңінің мағынасын сезіну біздің әр бір қазақтың бір үлкен міндеті сияқты. Өйткені бүкіл әлемде жаһандану үрдісі жүріп жатқан кезде ұлтымыздың рухани құндылықтары артпаса, өзіміздің тамырымызды жоғалтып алуымыз әбден мүмкін. Сондықтан сол біздің тамырымыз, сол біздің өшпес мұрамыз сол Абайдың сөзінде жатыр, Абайдың жырында жатыр. Шығармашылық сайыс қатысушыларға оңай түспейді, себебі талаптар қатал. Ал сол талаптардың сақталуын әділ қазылар алқасы қатаң бақылап отырады. Олардың ішінде ақындар, филологтар, ғалымдар да бар. Ал әр бөлімнен сүрінбей өткен қатысушы бағалы сыйлықтар мен республикалық байқауға жолдама алады. Айжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.